Құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Байзат және Ақберен. Біз қазір таңғы 11-де көшені аралап қайтатын боламыз. Батарейкасын киіп алып, жауырып қаламын деп. Иә, дала бізден қазір суық. Көрейін, батарейка өте аз дейді. Телефон жарығын жағып қояйық дала. What the fuck деймін. Қап-қараңғы дей ма? Достар, дала қараңғылау. Жарық түспей тұр. Қыс. Көктем ба болса? Қыс болса жаман болады. И, мынау менің кішігім. Кешкі сағат 5. Е, Бобик, қалайсың? Е, қытыршағым. Қытыршақ келді. Е, туалетке ол жерге, ойға бармай ақ қой. Сол жерге бара сал, мен де барамын. Күт. Мен де келе жатырмын. Мен де сенің келіп жатыр, чё-то. Ойбай. Аяқ шаршайды. Жүр кеттік. Достар, біз қазір жүгіріп бастаймыз. Біз жүгіріп кетеміз енді қазір. Көшеге шығамыз. Ей, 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 жағаласпа. Не мешайте мне. Дима. Еш теуіп кете салып. Аузын жабиш. Адамдар ұяттай. Мен ұстаймын ба камераны? Жоқ, мен ұстаймын. Сен жарық түсіріп жүрсең болды ғой. Камераға түсіру керек еді. Нормальный болады. Бүкіл экранға болады. Біз жүгіріп бара жатырмыз. Экран. Достар, біз ар жақта келдік. Түсіріп тұр. Міне, ар Біз Дисоға келдік. Диасқа келдік міне. Диаста Дико геймер. Иә, яғни Дико геймер да. Бізде біраз таң атып қалдық. Қазір Дико геймермен барамыз, короче. И Дико геймер бізбен жүгіреді. Міне келдік. Жатыр. Папасы. Құрметті көрермендер, бізде Дико геймер тұрмай жатыр. Жоғал жатыр. Әрең тұрғызып. Дисо. Қанша дедім? Дико геймер ғой. Дико геймер. Достар, барғысы келмей қалып кеттік енді өзіміз. Достар, амал жоқ, біз кетіп бара жатырмыз. Тез тұрғысы келмей жатыр. Дианасы қашып кетті. Бізге ятыңдар деді. Біз келіп яттық, өзі тұрмады енді. Ақберен тұрды. Бірден тұрды бұл, ә? Сол енді біз үйге дейін қайтадан жүгіріп баратын боламыз. Сәл жүгіріп жүріп келіп қалдық осы көшеге. Міне, қараңдар. Екеуі бір-бірінен қорқады. Қайда? Екеуі бір-бірінен қорқады. Ал қуып жатыр, достар. Қайда? Қайда? Салт. Өзге. Өзге дей. А? А, екі жақ. Екі қыз келіп тұрған жоқ па? Иә. Ойбек, ала. Жоқ. Видео түсіріп жатырсың ба? Түсіріп жатырмын. Достар, өзім өзім өлең айтып қойды. Біз келдік міне. Короче, енді біз фри жасаймыз. Әлі малина ұрлайтын боламыз дейтін артынан. Достар, біз малина ұрлап келдік. Малина, міне. Свет қосайын. Көріңіздер. Міне ұрладық. Көп малина. Достар, біз 6:38 кетті, ал біз болсақ фри жасап болдық. Картошка фри. Біз, достар, бұл видеоның тақырыбы біз 5-тен 7-ге дейін не істейміз болатын. Достар, егер сіздерге видео ұнаса, каналға тіркелеміз, лайк басамыз. Ана қоясың, қолмен жіберсе. Достар, егер сіздерге видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.